Мәжіліс депутаттары алдағы 3 жылға арналған бюджетті мақылдады. Құжат экономиканың қарқынын арттыра отырып, инфляцияны одан әрі төмендететін және қаржы мен тауар нарығын тұрақтандыруды көздейтін базалық сценарийге негізделген. Депутаттар халықты ауызсумен қамту және маңызды инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға бағытталған ауыл ел бесігі бағдарламасын жүйелі іске асыру қажеттігін айтып, жобаға түзетулер енгізді. Биыл жыл басында Қасым Жомарт Тоқаев 2029 жылға қарай отандық экономика өсімін 450 миллиард ақш долларына дейін қамтамасыз етуді тапсырғаны есімізде. Осыған байланысты үкімет жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімін 5,5%-дан шамамен 7%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Ол үшін экономиканы әртараптандырып, шикізатқа тәуелділіктен бірте-бірте арылу қажет. Мәжілістің жалпы отырысына қатысқан премьер-министр Олжас Бектенов депутаттардың сауалдарына осылай жауап берді. Ол мемлекет басшысының тапсырмаларын орындауға бағытталған біздің барлық іс-әрекетіміз соған байланысты. Енді осы бюджет қараған кезде бізге 32 триллион теңгеге өтінімдер түсті, бірақ қолымызда бар қаражат ол 15 ақ триллион теңге. Осы қаражаттың шеңберінде біз барлық жұмыстарды ұйымдастырып жатырмыз. Ал арғара экономикамызды дамытып, жоғары өңделген тауарларды өндіруіміз қажет елде, сонда бюджеттің кірістері өсет, уәделердің барлығы орындалатын болады. 2025 жылға түсімдер ағымдағы жылмен салыстырғанда 1,2 триллион теңгеге ұлғая отырып, 21,7 триллион теңге деңгейінде болжануда. 2025 жылы бюджет тапшылығы жалпы ішкі өнімге шаққанда 2,7% деңгейінде болжануда, ал 2027 жылға қарай бұл көрсеткіш 1,9%-ға дейін төмендейді. Бюджеттің 2025 жылға арналған шығыстары түсімдері мен тапшылыққа ескере отырып 25,8 триллион теңгені құрайды. Заң жобасын талқылау барысында халықты таза сумен қамтамасыз етуге жылу электр энергетикасын көлік, инженерлік, коммуникациялық инфрақұрылымына, сондай-ақ ауыл ел бесігі жобасын іске асыруға қосымша шығыстар көзделген. Президенттің экономикалық өсім жөніндегі тапсырмасы міндетті түрде орындалады, деді үкімет басшысы. Жоспарланған көрсеткіштерге қол жеткізу үшін өңделген өнім өндірісін ұйымдастыру, шикізатқа тәуелділіктен арылу бағытында белсенді жұмыс атқарылып жатыр. Согласно базовому сценарию. Базалық сценарий бойынша жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімі орта есеппен 5,4% деңгейінде жоспарланған. Мұндай көрсеткішке қол жеткізілген жағдайда еліміздің ішкі жалпы өнімі 2025 жылғы 321 миллиард доллардан 2029 жылы 498 миллиард долларға дейін өседі. Осылайша мемлекет басшысының 2029 жылға қарай жалпы ішкі өнім көлемін 450 миллиард долларға дейін жеткізу міндеті орындалады. Осы тұста мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов республикалық бюджет жобасы күрделі экономикалық жағдайға қарамастан мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемесін орындауға мүмкіндік беретінін баса айтты. Біз 3 жылдық кезеңге арналған ел бюджетін талқылауды аяқтадық, қабылдадық. Бюджетті мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасымен жыл сайынғы жолдауларында белгілеген бастамаларын іске асыруға баса зер салынды. Республикалық бюджет жобасы күрделі экономикалық жағдайға қарамастан мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындауға мүмкіндік береді. Бюджеттің жалпы шығыстарын шамамен 40% әлеуметтік мәселелерді шешуге арналған. Мәселен, келесі жылы әлеуметтік төлемдері көбейетін болады. Сондай-ақ мәжілістің жалпы отырысында ұлттық қордан 2025-2027 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы заң жобасы мақұлданып, Сенат қарауына жолданды. Құжат бюджет кодексінің ережелері негізінде әзірленді. Трансферттің 2025 жылға арналған мөлшері 5,3 триллион теңге көлемінде болмақ. Ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаровтың сөзіне сүйенсек, құжат республикалық бюджеттің теңгерімдігін қамтамасыз етеді. Келесі жылдан бастап біздің мұнай өндіру 30 жылға дейін 97-ден 105-ке дейін өсеміз миллион тонна. Енді оның орташа бағаны 75 деп әзірге болжап отырмыз. Әрине, 30 жылға дейін мұнайдың бағасы өзгереді. Мұнайдың бағасы жоғарылаған сайын, мұнай өндіру көлемі өскен сайын, әрине, ұлттық қорға түсетін де ақша қомақты болады. Бұл бір. Екінші фактор, жаңа айтып өттім, біз осы 2 жылда соңғы ұлттық қордан алатын трансферлердің санын көбейтіп отырмыз.
Пленарлық отырысының қорытындысы бойынша премьер-министр мәжіліс депутаттарына республикалық бюджет туралы заң жобасын қолдағаны және сындарлы талқылағаны үшін алғысын білдірді. Олжас Бектенов үкімет мүшелері депутаттық корпуспен тығыз жұмыс жүргізіп жатқанын және бұл тәжірибе жалғасатынын атап өтті. Ғазиза Мұхамеджанова, Мирлан Алтынбек, Ержан Қанапиялы, 24 KZ.